Әрі қарай ойыссақ, күннің кенет жылуы Рождественка ауылының тұрғындарына кесірін тигізді. Сайда өсірген су бар жоға бірнеше сағаттың ішінде 30-дан астам аула мен 5 бірдей үйге басып кірді. Баспаналар енді тұруға жарамсыз, қабырғалары сөгіліп, едендері көтеріліп кеткен. Табиғаттан келген тосын сыйды биліктегілер де күтпепті. Оқиға орнына барып қайтқан тілшіміз Самал Қалиқызы толықтырады. Мына бейнені Анастасия Астапенко өзі түсіріп алған. Тосынан келген мынадай сыйды күтпедік дейді. Су үйге кірген уақытта бірден бала шағасын алып Розовка ауылына кетіпті. Тұрмыстық техника, жиһаздар, кілемдері судың астында қалған. У нас вчера случился поток дома, пошла вода домой, получается. Сегодня мы вот сейчас пришли домой, и получается вот что у нас. Вот. Вот. Треснул дом, получается, трещина пошла. Бұл қара судан зардап шеккен үйдің бүгінгі жағдайы тілсіз жау әлі де дес бермей тұр. Көлемі терезе жақтауларына дейін жетіп, енді төмендеуде. Бірақ үйдің қабырғалары сөгіліп, едендері көтеріліп кетті. Ал ауыл көшелеріндегі жағдай міне мынадай. Осы жерден Ақсайдан келген судың келтірген залалын байқауға болады. Рождественка ауылы Абай көшесіндегі жағдай міне осындай. Сол жақтағы судың барлығы қазағынмен міне оң жаққа кетіп жатыр. Айта кетейік, тұрғындардың сөзінше бұл жылда қайталанатын жағдай екен, бірақ биыл тіпті қауіпті әрі қорқынышты. Төтеншеліктердің ақпаратынша қазіргі таңда ауылдың 30 ауласына су кіріп кеткен екен, бірақ үйлеріне су кіріп кеткен тұрғындардың барлығы қаз бала шағаларын алып туған туысқандарын жағалап кетіпті. Қазір енді судың көлемі үйдің ішінде қанша екенін айта алмаймыз, бірақ үйдің сыртында міне аулаларда балтырдан асып тіпті тізеге жететінін көріп отырмыз. Біз барған уақытта екі ассенизатор көлігі жұмыс жасап тұрды, бірақ мына көлемдегі суды екі машина сыртқа шығарып үлгермей жатты. Ауыл тұрғындары жағдай әр жылда әртүрлі болады деп отыр. Эта ситуация не новая. Мәселе биыл ғана пайда болмаған. Екі жылда бір қайталанатын көрініс. Біз жастар суды шығарып, ширақ қимылдап құтыла аламыз. Ал үлкен кісілер бұл жағдайда не істейді? Бүгін көршіме көмектестім. Ал мен болмасам не істер еді? Су бірден сайға кететіндей құбырлар жасау керек. Әкімдер мәселе шешіледі дейді. Бірақ ол қашан? Тұрғындар осылай зардап шегіп отыра ма? Чтобы воду немножко отвести в другую сторону. Оқиға орнына төтеншеліктерде жетті. Жеке құрамнан 5 адам, 4 мотопомпа, 1 бірлік техника жұмылдырылған. Резко таяние снега. Қардың еріп кетуі салдарынан Рождественка ауылында бірнеше үй су астында қалды. Инженерлік техника жұмылдырылып жатыр. Қанша үйдің су астында қалғаны бойынша мониторинг жүргізілуде. Привлекается техника инженерная. Кешқұрым билік басындағылар да біртіндеп бұл жаққа жол тарта бастады. Апат айтып келмейді. Жылда келетін көктем, жылда еритін қар. Алдын ала қамдануға болмады ма деген сұраққа аудан, округ әкімдері мардымды жауап бере алмады. Су даладан сайдан келді. Себебі топырақ суды сіңіруге үлгермей қалды. Түстен кейін қатты ағынмен су ауылға кіріп жатты. Су құбыры мына суды өткізуге үлгермейді. Аудан әкімі табиғи суды ұстап тұру мүмкін емес дейді. Я говорю, здесь природа, здесь в любом случае. Бұл табиғат құбылыстары. Аудан аумағындағы су мен қарды ұстап тұру мүмкін емес. Өз арнасы бойынша ол өте дәрине. Біздің қазіргі мақсатымыз шығын көлемін азайту, тұрғындар зардап шекпейтін жағдайға жеткізу. Келтірілген шығын көлемін есептейтін боламыз. Айта кетейік, су басу қаупі бар аудандар қатарына Май, Баянауыл, Ақтоға елді мекендері ғана кірген еді. Бірақ ойда жоқта Павлодар ауданы бірінші болып судың астында қалды. Қазір Заря, Жертұмсық, Чернорецк ауылдарында алдын алу шаралары жүріп жатыр. Судың әйтеуір келетін біле тұра күткендей болдық па? Абырой болғанда су күндіз жетті. Ал жұрт шырт ұйқыда жатқанда келсе, келтірілген залал ақшамен есептелмейтін еді ғой. Самал Қалиқызы, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат, Павлодар ауданынан.